Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. 2022 жылы Қазақстандық 5000-нан аса елді мекен кең жолақты интернет желісіне қосылады. Биыл өркені жетістігіне 685 ауыл қосылатын болды. Сөзден іске, Нұр-Сұлтанда жаңа қазақ әліпбиінің емле ережелерін оқыту сыныптары ашылды. Баяғы жартас бір жартас, Талдықорғанда 200 миллион теңгеге орнатылған қоқыс жәшіктері бос тұр. Биыл елдегі 685 ауыл интернет желісіне қосылады. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды. Қазақстан Республикасы цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Қазақстанның елді мекендерінде кең жолақты интернетті дамыту жөнінде баяндама жасады. Жалпы қазіргі таңда елде 117 қала мен 3324 ауылда кең жолақты интернет қол жетімді. Ол әртүрлі технологиялармен қамтамасыз етілген. Солардың ішінде талшықты оптикалық желі, 3G және 4G желілері бар, деді ол. Министрдің дерегінше, 2018 жылы Қазақстан әлемдік рейтингте ұялы байланыс абоненттері бойынша 21-ші орында болған. Демек, республикада интернет пайдаланушылар саны 81.3%-ға жетіп, әлемдік рейтингте 45-ші орынға көтерілді. Нәтижесінде 2022 жылдың соңына дейін 5089 елді мекен ғаламтор желісіне қосылады. Жиында сонымен қатар 2019 жылғы республикалық бюджет кірістері халықтың әл-ауқатын жақсартуға бағытталған жұмыстар таныстырылды. Бюджеттің түзетілген кірістер мен шығыстар атаулы әлеуметтік көмек мен медициналық қызметтерді қосымша қаржыландыруға деген қажеттілікті қамтамасыз етуге экономика өсуіне екпін беретін қосымша өсу көздерін құруға мүмкіндік береді. Бұл өңдеу өнеркәсібінде қолдау көрсету, салымшыларға тұрғын үй заңдамаларын беру үшін тұрғын үй жинақ құрылыс банкіне кредит беру, өңірлерде суармалы жерлердің гидромелиоративтік жүйелерін қайта жаңарту шаралары арқылы қамтылады. Тиісті заң жобасын Республика бюджет комиссиясы мақұлдады. Бүгін Нұр-Сұлтанда алғаш рет жаңа қазақ әліпбиі емле ережелерін оқыту сыныптары ашылды. Мақсат, латын негізде жаңа қазақ жазуының жаңалықтарын, емле нормаларын меңгерген ересек аудиторияға оқытып, түсіндіре алатын білікті тренерлер дайындауға мүмкіндік жасау. Тілғазына елімізде жаңа әліпбиді ересектерге оқытатын жалғыз практикалық орталық. Осыған дейін мұндағы мамандар 2000-ға жуық тыңдаушыға латын негізді қазақ әліпбиін үйретті. Ал бүгін мұнда жаңа оқыту сыныптары ашылды. Біртіндеп көшудің көшбасында жүрген орталықтың жаңа қонысына ел ағалары келіп бата берді. Жаңағы офисімізді жөндеуден өткізіп, екі зал жасап, сол жерде оқыту, жаңа жерден келген мамандарды оқытуды осы өзімізде бастап жатырмыз. Оқыту сыныптары курс өткізуге қажетті құралдармен, техникалармен жабдықталған. Дәрісханаларда республика бойынша және шетел ғалымдарымен, әдіскерлерімен байланыс орнатуға онлайн семинар өткізуге мүмкіндік бар. Семинар мен курстарды жаңа қазақ әліпбиінің емле ережесін әзірлеген ғалымдар өткізеді. Емлені тек қана ғылыми теориялық негіздерге сүйеніп, ғалымдардың шешімімен ғана әзірлеп бекіте салу бір жағы кішкене асығыстық болады. Ол үшін біз оны қазақ тілді жазарманның практикасынан өткізуіміз керек. Сөйтіп барып оны жақсартуымыз керек. Міне осындай практикалық шараларды, жұмыстарды атқарып отырған орталық тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығы. Ұлттық ғылыми орталық наурыз айынан бастап ересектерге арналған 72 сағаттық семинар жүргізіп келеді. Оған республикадағы тіл мамандары, мектеп мұғалімдері, мемлекеттік қызметкерлер қатысып сертификат алады. Жастар болғандықтан біз яғни тілді білеміз, шет тілін білеміз, сондықтан біз оңай қабылдап кеттік. Ал үлкен жастағы адамдарға біршама қиындық тудыруы мүмкін. Мысалға комитеті дегенде жазылуында латынша и мен эні бір әріп болып жазып отырмыз. Сол тұрғысынан көптеген тренерлерге, оқытушыларға сұрақтарымыз болып, сол сұрақтың жауабын алғым келеді. Ғалымдардан, оқытушылардан, барлық
тренерлер біздің көкейіміздегі сұрақтардың дәл жауабын мақұлданған ережелер жиынтығынан дәлелдермен жауап беруде. Қазан айында ұлттық комиссия жанындағы орфографиялық жұмыс тобының кезекті отырысы өтеді. Отырыста мақұлданған емле ережесінің жаппай қолданылуы, артықшылығы мен кем-кетігін ғалымдар талқылайтын болады. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Жетісу телеарнасы үшін Нұр Сұлтан. Бүгін халықаралық қарттар күні. Ізгілік пен құрметке негізделген мереке Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының қаулысымен 1 қазан күні деп белгіленген. Осы айтулы датаға орай Текелі қаласындағы Шапағат орталығының қазыналы қариялары қарттар күнін атап өтті. Шараға облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов арнайы келді. Батыржан Байжұманов Кеншілер қаласында қарттар үйіне алғаш рет келуі. Орталық тұрғындарын мерекемен құттықтап, қал жағдайын сұрап, тыныс тіршілігімен танысты. Жалпы орталықта ардагерлердің денсаулығын тексеретін 6 бөлім жұмыс істейді. Сенсорлық, жанды бұрыш, шөппен емдеу, сылап ұқалау және физио кабинеті мен емдік дене шынықтыру бөлмелері бар. Жақсы қарайды, күтіміз жақсы, тамақ жақсы, бәрі уақытында. Жалпы мекеме 300 орынға арналған, 270 адам бағымда. Мұнда бар жағдай жасалған. Бір қуантарлығы, биыл жыл басынан бері 12 қарияны туған туыстары өз үйлеріне алып кеткен. Ал 30 қария күндізгі бөлімде, яғни аптаның 5 күні осы орталықта. Туған туыстары тек сенбі жексенбі күндер ғана алып кетеді. Мұндай бөлім былтыр ғана іске қосылды. Жалпы орталық жұмысы жанданып келеді. Бәрі де қарттар игілігі үшін. Тағдырдың әртүрлі жағдайымен, өмірдің тәлкегімен оны ішкім-ішкімнің алдына шығып келген жоқ. Осында 300-дей адам қарттарымыз отыр. Олар да бір кезде жас болған, жалындап еңбек еткен, әр жерде жұмыс жасаған, бірақ бүгінгі күні осы жерде қарттар үйін паналап отыр. Осы кісілердің жағдайы қалай екен? Осы қарттардың бірінші келіп мерекесімен құттықтайық, жағдайын көрейік, білейік деп келдік. Көңіліміз толып отыр. Осыдан кейін мерекелік шара қарттарды қадірлеген ел ардақтатты концерттік бағдарламаға жалғасты. Орталық қызметкерлері өз шама шарқынша қарияларын көңіл көтеруге тырысты. Ардагерлер де қалыспай ән шырқап, би биледі. Жылына бір болатын қарттар үйінің бүгін үлкен праздник болып жатыр. Өшір біздің отыр мекеніміз, өшір біздің үйіміз деп санауға болады. Алғыс облыс әкімі Амандық Баталовтың осындай бізге мүмкіндік беріп, мына Қазақстанда мен ойлайым, ең бірінші болып отырған осындай қарттарға қамқорлық деген деп ойлайым өзім түсінігім бойынша. Енді басқа да облыстарда осындай болса, мына біздің жастайында бейнет бір үлкенге де зейнет бір дейді. Соны біз қазір зейнетін көріп жатырмыз. Жайылған ақтастархан мен құттықтаулар арнайы концерттік бағдарламаға мұндай құрмет ықыластың барлығы да бұл күні қазыналы қарттарымыздың құрметіне арналды. Қала әкімі Бақтияр Өнербаев шаһардың бірқатар ардагерлеріне алғысын жаудырды. Ал төрге жайғасқан береке иелері риясыз шат көңілге марқайды. Елдана Сәрсенбаева, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда 200 миллион теңгеге орнатылған қоқыс жәшіктері қаңырап бос тұр. Себебі тиімсіз. Маңы күнделікті тазаланбайды, күл қоқысқа толып тұр. Тұрғындар болса жұмысты жүйелі атқара алмай отырған қалалық тұрғын үй инспекциясына наразы. Олардың уәжін әріптесім Кәмшат Мұхамеджан тыңдап қайтқан сюжет көрейік. Бұл қаланың шыға берісіндегі көрініс шығыс шағын ауданы. 15-ші, 16-ші, 17-ші үйлер. Көп қабатты қатар тұрған пәтерлердің ауласы аянышты. Аяқ басар жер жоқ. Жол жиегінен бастап үйге кіре беріске дейін қоқыс. Шашылған тұрмыстық қалдыққа шалынсарыңыз хақ. Ал арнайы орнатылған жәшігінің өзі аузы мұрнынан шығып тұр. КСК жерде жоқ қой бізде. КСК біз неге қараймыз? Ана Қаратауға қараймыз. Бірақ ешкім таза болса қадағаламай ма? Осы шашып жатадан ешкім қадам. Жазда да қыста да бізде ешқандай не жоқ, мүмкіндік жоқ мүлдем. Кеска вообще атымен жоқ, тазалық аса не емес. Мысалы балалар ойнайтын жерлеріміз де таза емес біздің. Бұл маңның тазалығы жауаптылар назарынан тыс қалған сыңайлы. Тұрғындар күн сайынғы қалдықтар апталап шығарылмайды дейді. Себебі қазір мұнда тазалыққа жауапты маман болмай тұр. Әдеттегі пәтер иелері кооперативінің қызметін әзірге әр пәтер иесі өзі атқаруға мәжбүр. Әскери және қалашылық 9-ші келісім шартқа отыру керек.
әр адам жана бізбен келісім шартқа отыру керек. Адам басы әр пәтер 125 теңге. Қоқысын шығару бойынша 9-шы алаң бойынша ол жерде КСК связист деген жителдермен келісімі бар. Сол кісі арқылы шығарылады мусор қоқыстары. Және де енді біздің Талдықорған қаласы әкімшілігінің тарапынан мемлекеттік мекемелер, жаңа туа жилищная служба деген мекемеміз, көркейту мекемелері арқылы біз оларға көмек көрсетеміз. Тазалаймыз, жұмыс жүргізіп жатырмыз. Мамандардың бұл жауабы іс жүзінде мүлдем басқа. Жарайды, шығыс шағын ауданы қаланың шеті делік, ал шаһардың дәл ортасы ше. Мұнда да жағдай мәз емес. Алдымен көзге түскені мына 4 контейнер. Үшінші ықшам ауданында тұрған бұл жәшіктердің де тазаланбағанына бірнеше күн болған. Мәселенің мән-жайын білмек болып пәтер иелері кооперативіне бардық. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, біз 7-ші үйдің пәтер иелері кооперативіне келдік. Өкінішке орай бұнан жауапты маманды жолықтыра алмадық және байланысу мүмкін емес. Маманмен тілдесу мүмкін болмаған соң тұрғындар пікірін тыңдадық. Пик қызметкерлеріне мұндағылардың да айтар өз уәжі бар. Барып көрсеңіздер де болады. По понедельникам мусор шығарылмайды, по-моему. Но помимо этих мусорок, вот у нас третий микрорайон, двор в каком состоянии. Бұныңыз қараңыз. Бәрі тұр, қат папал. Тұрғындар қанша шағымданып бас көтергенімен тазалық мәдениеті әлі күнге қалыптаспай келеді. Әрине, оның себебі де жоқ емес. Көше алаңдарда шашылған қоқыстарды әзірге қарайтын, қадағалайтын мекеме болмай тұр. Бір күндік тексеріс барысында оны да аңғардық. Қалалық тұрғын үй инспекциясы болса, біздің құзыретімізге кірмейді деп қысқа қайырды. Қамшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қызыл ағаштағы қызық ағаш, жемісі сала құлаш. Алыстан қарағанда алып банан іспетті. Алматы Өскемен тас жол бойында қызыл ағаш ауылы маңында. Экзотикалық ағаш қазір әлеуметтік желіні жарып тұрып, бейне жазба сурет көп. Жүз естігеннен бір көрген артық. Біздің түсірілім тобы арнайы Ақсу ауданына аттанды. Әріптестерім экзотикалық ағаш іздеген, сөйтсе кәдімгі қарағаш екен. Ал темір істікке ілінген жемістер асқабақтары, түрлі пішіндегі көкөністі жергілікті шаруа Асхат Оразбаев жұбайымен іліпті. Жалпы отбасы көп жылдан өнімдерін жол бойында сатып келеді. Тұтынушыны тартудың түрлі жолын қолданған. Осы жолға амалдары 100% іске асты. Пикассо картиналарына пара-пар туынды. Өткен кеткен жолаушыларды ғана емес, әлеуметтік желі қолданушыларын да қызықтырып тұр. Обычный қарағаш. Мынау кәдімгі қарағаш, оны біз өзіміз безендірдік. Бұл да жарнаманың бір түрі, көркем безендіру. Осылайша біз жолаушыларды тартамыз. Өзіміздің қарбыз сататын орнымыз осы. Мұнда адамдар көптеп келіп, суретке түсіп, демалып алады. Әрине, құрғол шықпайды. Шартарапқа шолу жасасақ, Германияда спорт марафоны өтіп, оған 150 елден 47 мың спортшы қатысты, ал Сауд Арабиясында теміржол бекетінде жарылыс болды. Кезек жаһан жаңалықтары топтамасында. Германиядағы Берлин марафонына 150 елден спортшылар қатысты. Жалпы бұл дәстүрлі додаға 47 мың адам қатысқан. Ұйымдастырушылардың айтуынша бұл рекордтық көрсеткіш. Олар қатты жауынға қарамастан 42 шақырымды жүгіріп өтті. Қатысушыларға Александр Плац алаңынан бастап, Бранденбург қақпасына дейін жанкүйерлер қолдау білдіріп тұрды. Ал белгіленген қашықтықта бірінші болып, Эфиопиядан келген спортшы 2 сағат 1 минут 41 секундта өтті. Дегенмен әлемдік рекордты жаңарту үшін 2 секунд жетпей қалды. Сауд Арабиясының Джидда қаласындағы теміржол станциясында жарылыс болып, салдарынан 5 адам зардап шекті. Мамандардың айтуынша, өрт ғимараттың шатырынан шыққан. Қазір теміржол қатынасы уақытша тоқтатылды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Айта кетейік, бұл вокзал Мекке мен Мединені Джидда портымен байланыстырып тұрады. Ұзындығы 450 шақырым. Бұл жолды салу үшін 7 миллиард доллардан астам қаражат жұмсалған. Жалпы теміржол станциясы өткен жылдың 42 айында ғана пайдалануға берілген еді. Бразилияның солтүстік шығыс жағалауында мұнай төгіліп, салдарынан теңіз тасбақалары қырылып қалды. Бұл туралы жергілікті қоршаған ортаны қорғау агенттігі мәлімдейді. Сараптама нәтижесі бойынша жағажайдағы мұнайдың елде өндірілмеген анықталды. Мамандар қара алтын Бразилия жағалауынан өткен танкерлердің бірінен төгілуі мүмкін дейді. Бұл әзірге болжам ғана. Мұнай төгілген аумақ 1500 шақырым болады.
ал кейбір елді мекендегі жүздеген жағажайда мұнайдан шағын көлшіктер пайда болған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарынан дайындаған Алмат Хамид, Меруерт Қайнышева. Шөптен туып, шөпке сіңем. Алатаудың етегінде көрнекті ақын әрі аудармашы Жүкел Қамайұлының 60 жас мерейтойы дүрілдеп өтті. Облыс әкімдігі, Қазақстан жазушылар одағы, сондай-ақ Моңғол елінен келген өкілдер қош иесін мерейлі мерекесімен құттықтады. Ел жұрт жалынды жырдың ыстық отына жылынып, рухани кештің рахатына бөленді. Тақырыпты ақын кешіне барып қайтқан тілшіміз Құрманжан Қасымжанұлы тарқатады. Ақынын ардақтаған ел озар деген айтулы кеш әуелі өр рухты ақынға деген ел құрметінен басталды. Қазақияның төрт бұрышынан үшпу хаттар жетті. Оның ішінде Алматы облысы әкімдігі, Халқаралық Түркі Академиясы сияқты бір қатар ресми мекемелермен Моңғол елінен келген қаламдас достарының ыстық лебіздері ақынның мерейін асырды. Республикалық қамшы порталы астына ат мінгізді. Қазақстан жазушылар одағы да қарап қалған жоқ. Бүгін айып бөлік, өзгеден ерек қалам керекенін қадап айтып, ақынның арқасына оқалы тон жапты, құрмет көрсетті. Түрік дүниесі поэзия фестивалінің лауреаты дегеннен бастап, атақтың бәрі Моңғолдың берген атағы екен. Енді қазақ та саған сонда керемет атақтар бере бастайды. Менің үстем болсын, жасымыз ақ болсын. Ақылман жасын тойлаған ақын 1958 жылы Моңғолия елінде дүниеге келген. Сонау 80-ші жылдарақ ерекше ақындық қуатымен Хан Шыңғыстың елін жалп қаратқан, моңғол тілінде жыр жазған. Сөйтіп, тиісті орлықты елдің талайлаған сый-құрметіне бөленіп, әдеби сыйлықтарының біразын алды. Кейін алғашқы лекпен ата жұртқа ат басын тіреп, өз елінің азат рухын жырға қосты. Қос елдің телқоңыр атанған арқалы ақын әне сондай отты жырларын кеш басында шабыттана оқыды. Өзгеден ағаштар қалай өсуді, адамдар қалай өлуді, сұрамайтын секілді, отанымды қалай сүюді сұрамадым мен. Сөз танитындар алдымен Жүкел ақынның атанға жүк болар аудармасына тоқталды. Ол моңғол поэзиясы антологиясымен қатар бірнеше көрнекті ақынның еңбектерін қазақша сөйлеткен. Ал қасиетті Құран сүрелері мен қазақтың бас ақыны Абай өлеңдерін, Мағжан мен Махамбеттің Мұқағали мен Жұмекеннің отты жырларын моңғолшаға аударып, оқырмандарының таңдайын қақтырған. Екі халықты әдеби жағынан байланыстыру, Абай мен Махамбетті насихаттау, осыны бағалайтын уақыт жетті. Жүкелдің еңбегін Моңғолия көкке көтеріп, мемлекеттік сыйлығын, әдеби сыйлығын беріп, ардақтаған екен. Бізде ардақтауға тұратын азаматты алақанымызға салып жүруіміз керек деп ойлаймын. Жүкел ақынның өлеңдері дала болмыс көшпенді қос ел фольклоры мен этнографиясынан тамыр алған. Шығыс пен батыстың философияға бай озық поэзиясынан да сіңіре сусындаған. Сондықтан да оның өлеңдерінің қуаты мығым Алтай тауындай асқақ. Қылдан нәзік сезім мен өр рухты қалам ұшына түйіріп, санамен кеңістік биігінде қауыштырады. Оған асқан сезімталдығын қосыңыз. Міне бұл сыншылардың ақынға берген әділ бағасы. Бұғысының поэзиясында мына жалған таңғаза айғай ұран жоқ. Табиғаттың өзіндей тұмса күлдей, таң атып келатқандағы мөлдір шықтай, ұлы уақыттың кішкентай үзігінен бөлшегінен бабаларымыздың жүрек дүрсілін естірте алатындай, бөген айлы сондай бір кішігірім деталдар арқылы үлкен тарихтың жүгін толғап жіберетіндей, бұрынғы жыраулармен қазіргі мына Жұмекен атамыз сияқты, Омарғазы Айтана ағамыз сияқты, әрбірден кейін Тыныштықбек сияқты ортақ бір толғамнан шыққан ақын деп айтылам. Болмысы бөлек ақынды айналадағы іні қарындастары қасиетті әкей деп атайды. Несі бар? Телқоңыр ақын артынан ергендермен қоян қолтық араласып ағалық ақылын айтады, әкелік мейірін төгеді. Бұл күні Мизам әдеби клубының бір топ жастары да ортадан табылды. Кеші иесінің өлеңдерін жарыса оқып, інілік ізеттерін жеткізді. Мен қайтқан күні не болар екен мына біздің аулада? Мен қой сонда мезгілсіз ақылым тасып, баяғы әдетіме басып, қайғылы сенің алдыңда күліп жібермесем болғаны.
Қаламгерге туған елінің ыстығы қыласынан үлкен мен кішінің ізет құрметінен асқан сый болмас. Ақын тебіренді де толқыды, ел мен жұрттан айналды, қуаттана құлпыра түсті. Менің ойлағымнан түз есе артық кеш өтті. Бір жақ халықаралық кес, бір жақ жастар кес, бір жақ үлкендердің кесі. Тағы бір 60 жас жасауға үлкен тапсырма берді. Бұрын мен күнде бір 4 сағат отырып еңбектенетін болсам, қазір енді бұның бодауын қайтару үшін мен тағы да өзімді тыңайтып, екеселеп жұмыс жасауға халқымның алдында, отанымның алдында міндет тұрдым. Бір айта кетері, Жүкел Қамайұлының іргелі аудармаларымен қоса Күн ертегісі атты жыр жинағы жарық көрген. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Рухы дәнеш жаңғырат, ұрпақ арнап ән салады. Талғарында Қазақстанның халық әртісі, әнші композитор Дәнеш Рақшевтің құрметіне республикалық байқау өтті. Дәстүрлі ән дәріптелген өнер додасы қалай өтті? Кімдер жеңімпаз атанды? Тілші дайындаған бейнесюжеттен көрейік. Илья Шансүгіров атындағы мәдениет үйінде еліміздің түкпір-түкпірінен 30 өнерпаз бас қосты. 16-40 жас аралығында. Көбі республикалық байқаулардың жеңімпазы. Кіл мықты қатысқан ән сайыс кезең-кезеңмен өткізілді. Бірінші турда әр қатысушы Дәнеш әндерінен немесе репертуарынан бір ән орындаса, екінші кезеңде өз қалауымен халық композиторларының бір әнін шырқады. Әр үміткерінге көңілін жыққан жоқ бізде ойлаймыз. Енді сайыс болғаннан кейін біреу қалады, біреу келеді дегендей, бірақ балалардың дайындығы өте жоғары деңгейде өтті. Бұл байқауда Дәнеш Рақшевтің айтылмай жүрген, әлі естілмеген әндері орындалды, бір қуантарлығы. Өйткені біз осыдан 1-2 жыл бұрын Дәнеш Рақшевтің саясында алманы деген әндер жинағын шығарғанбыз, нотаға түсіріп. Сол жинақтан балалар алған, оның сыртында Тәкеңнің үнтаспасынан, біздің жазған үнтаспадағы әндерімізден үйреніп келген жастар бар екен. Байқау қорытындысы бойынша Нұрсұлтан, Алматы қаласы мен Жетісу өңірінің өнерпаздары 3-ші орын иеленді. 2-ші, 1-ші орындар Шығыс Қазақстан мен Шымкент қаласынан келген өнерпаздарға бұйырды. Ал қалың жұрттың қошеметіне бөленіп, Талдықорған аспан әнмен тербеген дүбірлі додада бас жүлдені Бейбіт Мұсаев жеңіп алды. Алматы облыстық Сүйінбай атындағы филармонияның жеке дауыстағы әншісіне басқарма тарапынан 500 мың теңге сыйақы мен арнайы диплом табысталды. Алланың бұйрығымен бас жүлдені қанжығама байлап отырмын. Өте қуаныштымын. Биылғы қатысушылардың деңгейі өте жоғары. Жалпы қуаныштымыз Дәнеш ағамыздың әндері асқақтай берсін. Төл өнеріміздің мәртебесі әрқашанда биіктей берсін деген келеді. Дәстүрлі әншілердің мерей үстем болған кеште әрқайсына құрмет көрсетілді. Қомақты ақшалай сыйлықтар мен арнайы дипломдар табысталды. Бір айта кетері, Дәнеш Рақышев атындағы байқау енді 2021 жылы өткізілмек. Елдана Сәрсенбаева, Шалқар Құсайынов, Қайрат Қастырған, Жетісу телеарнасы. Арландар айқасы Талдықорғанда қазақ күресінен ардагерлер арасында республикалық турнир өтті. Палуандар додасына еліміздің әр түкпірінен 100-ге жуық адам келіп қатысты. Өңірде екінші рет ұйымдастырылған жарыс қатысушылар үшін халықаралық турнирге іріктеу болмақ. Жарысқа қатысқан 100-ге жуық палуан 6 топқа бөлінген. Жастары 35-тен бастап 60-тан жоғары. Әр топта 7 салмақ дәрежесінде үздіктер анықталды. Қатысушылар қатарында самбо, дзюдо және қазақ күресінен елімізге еңбек сіңірген жаттықтырушылар мен әлем чемпиондары бар. Барлығы боз кілемде аянып қалған жоқ. Тамаша дайындық деңгейін көрсетіп, күш қарымын сынады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай жарыс спорт ардагерлерінің тәжірибе алмасуымен қатар жастарға үлгі өнеге береді. Ұрпаққа сабақтас ретінде қойылып отқан чемпионат. Осыған қарап мына жас ұрпақтарымыз үлкен спорттан қол үзбей, жас ерекшеліктеріне қарамай спортпен айналысып, осындай боз кілемде бақтарын сынаса екен дейміз.
Бұл жарысқа жақсы дайындықпен келген өңірдің бірі Шығыс Қазақстан облысының Амансы. Олар барлық салмақта жүлдегерлер тізімінен көрінді. Бұл қатарда Бекзат Мұхамбетовтың шеберлігі өзгелерден ерекше болды. Ол 74 келі салмақ дәрежесінде бақсынып, қарсыластарын уақытынан бұрын жеңді. Шығыс Қазақстан облысынан 30 адамға жуық адам келдік. Бәріміз іріктеліп, бүгін Құдай қаласа мен общий команда бірінші орын аламыз деген ойдамыз. Бізде барлық келген спортсмен бәрі финалға шықты бүгін. Ендігі мақсатымыз осы самбо дзюдо күресінен әлем чемпионаттары бар осы алда ардагерлер арасында. Соған күресеміз деген ойдамыз. Бұл жарыс палуандар үшін халықаралық додалар алдындағы дайындық кезеңі болып есептеледі. Мәселен, спортшылардың бір тобы осы сында шеберлігін шыңдап, қазан айының 10-13 күндері Мароккода дзюдодан өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғайды. Енді бір тобы самбо күресінен жалауын желбірететін әлем біріншілігінде бақ сынамақ. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсенов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге айтар ақпарат жағымды жаңалық осы болды. Сіздеріңізбен эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.